Әдеп әліппесі. Бабаларымыз адам көркі шүперек деген, және қай кезде де киімге аса үлкен мән берген. Біз түркі халықтарының біріміз, және көнеден ислам дінін ұстанып келеміз. Сондықтан бұрынғы аталарымыз бен әжелеріміз өз киімдерін шариғи заңдылықтармен ұштастырып отырған. Осы орайда біз мұсылман адамның жүріс тұрысы мен киім киісі жайында айтып өтпекпіз. Киім кию әдебі. Ең әуелгі ұстануға тиісті әдебіміз киім барынша қарапайым болғаны жөн. Жаз мезгілінде күн көзінен қорғайтындай, ал қыс айларында тоңдырмайтындай болса жеткілікті. Сұлуынан жылуы деген сөз осыдан қалса керек. Киім деп жалпы нені айтамыз? Киім деп мына адамның денесіндегі әурет жерін көрінбейтін жерге киім деп айтылады. Бұл еркек болса да, әйел болса да, денесін жалпы мүшелерін білдірмей тұрса, сүннет киім деп соған айтылады. Енді сүннет деген сөз жаңағы біздер ойлаймыз, тек қана сүннет киім деп жаңағы аппақ бір теңге киім киіп алу, немесе жаңағыдай қап-қара бір киім киіп алу емес, ол жерде оқыса мақсат адамның денесіндегі әуретін көрсетпеуге сүннет деп айтылады. Ол мысалға ер адамның мүшесін көрсетпей тұрады. Мысалы қазіргі таңда өздеріңіз көріп отырсыздар, көп адамдар джинсы шалбар киіп алады. Еңкейсе бел ашылып жатады, ар жағы көрініп жатады. Немесе жаңағы әйел заттарын алатын болсақ та, қазір қарасақ, сондай өзінің мүшелерін көрсетіп жүреді. Бұл негізі шариғатта да бұл дұрыс нәрсе емес. Киімнің қай түрін алсақ та, тым қымбат болмауы тиіс және бағалы әшекейлермен көмкерілмегені жөн. Адамдардың көзіне бірден түспейтіндей, артық жылтырақ салпыншақсыз болса тіптен жақсы. Өйткені дінімізде астамшылыққа тыйым салынған. Тіпті ысырап етпеңдер, өйткені Алла ысырап етушілерді жақсы көрмейді дегенде Құран аяттары бар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламның хадисінде де, Құранның ең әуелі аяттарында да болсын, айтылмаған: сен түріктің киімін ки, арабтың киімін ки, өзбектің киімін ки, қазақтың киімін ки деп, үстің таза, бар жерің жабық болсын деген. Жабық болсын деген. Сондықтан қазіргі таңда біздің жастарымыз сонша еліктейміз, мынау Алла сақтасын сырға тағып алу, астағфирулла, мынау ауы тізесіне шейін түсіп кететін киімдер, ана жағын бір тырыстырып киіп алады, я астағфирулла, сенің атаң соны киіп пе еді? Киім тазалығы. Тазалық иманның бір бөлігі деп айтылады хадистерде. Мұсылман адам қашанда жан тазалығы мен тән тазалығына мән береді. Ең бірінші, Құрандағы Алла Тағаланың әміріне мойынсыну керек. Одан кейін барып жаңағы біздің шариғатта не дейді? Біздің ата бабамыздар қалай жүрген, олардың киімулері қалай болған деп соларға бір үңіліп көз қарайтын болсақ, жақсы бір әдепті таза жүреміз. Жаңағы денесін жауып, сый сияпатта жүрген жүрісінде де, тұрған тұрысында да әдемі, таза, оқыпты, бір жері кір емес, жаңағы жыртылған емес, жамау болса да таза өтіктелген жүрсе, бұл нұр үстіне нұр болады. Сыртқы көрікке мән берумен бірге ішкі жан дүниенің де сұлулығын ұмыт қалдырмаған жөн. Құран кәрімде тақуалық киімі жайында, яғни мұсылман адамның ішкі тақуалығының көп нәрсеге әсер ететіні туралы айтылған. Әй адам баласы, біз сендерге әуреттеріңді жабатын лыпа және сәнді киім түсірдік. Алайда тақуалық киімі одан да жақсы. Әдемі киіну. Хадис мәтіндерінде Алланың сұлу екені және пенделерінің де көрікті болып жүргенін жақсы көретіні туралы айтылған. Сүннетке сай әдемі киіну тәкаппарлық емес. Жақында мен бір өте керемет бауырымыздың жіберген мағлұматын оқыдым. Аллах Тағала дейді да, байлар сараңдық қылғандықтан дейді. Кедейлердің жыртық киімін дейді да, қымбат бағаға оларға киіндіріп қойды дейді да. Қарап отырсаңыз, қызымыз да соған әуес, ұлымыз да соған әуес. Неге біз өзіміздің әжелерімізге, аталарымызға әуестенбейміз? Неге біз соларға әуестенбейміз? Неге біз болмаған нәрсеге әуеспіз? Былайша айтып отқанда шайтани нәрсеге әуеспіз ғой біз. Жоқ, құрметті мұсылман бауырларым, құрметті қазақстандықтар, иншаалла ең әуелі тәрбие отан, отбасынан басталады. Мен бұны не үшін айтып отыр дейсіздер?
отан, отбасынан басталды деп қазақ сол отбасындағы ең бірінші көшеге шығып жатқанда балаңыздың, қызыңыздың үстіне бір мән беру керек. Мән беру керек. Қандай киім киіп тұр менің балам? Көрікті киім киюге көп адамның қалтасы көтере бермейді. Көрпеңе қарай көсіл деген нақыл сөз осы орайда еріксіз еске түседі. Енді қазіргі таңда өздеріңіз көріп отырсыздар, үйде әйел адам жүрген уақытында қалай болсын солай жүре береді. Сыртқа шыққан уақытында жаңағы ерін бояп, көзін бояп, әтір иісін сүйіп шығады. Ер адам да солай. Негізі бұл шариғатқа қайшы нәрсе. Керісінше, әйел адам үйде жүрген уақытында күйеуінің оған қарауы үшін, күйеуі басқа бір әйелге кетіп қалмау үшін үйде әдемеленіп, жаңағы былайша айтқанда зиден төмен мини юбка киіп жүрсе де әйел адам бола береді. Ал бірақ керісінше сыртқа шыққан уақытында бөте бір еркектер көз салып қоймасын деп әр үт жерін шығып жатса, ол нұрдың үстіне нұр ұрады. Қазіргі таңда кейбір өз жаңа айтқанымыздай қарындастарымызды, әпкелерімізді, ағаларымыз өздері сыртқа шыққан уақытта жақсы бір әтір иіс сүйіп шығады. Егер де әйел адам үстіне жақсы бір әтір иіс сүйіп келгеннен кейін көшеде кетіп бара жатқан уақытында көшедегі бір екі ер адам мынаның қандай иісі әдемі екен деп оған таңырқалып қарайтын болса, ол әйел адам күнә жинап алады. Дегенмен денеге қонымды киім киюдің орнына сән қуған жастарды көптеп кездестіреміз. Жаз айларында көздерімізді жасырумен әлек болып, қыс келсе қуанатын жағдайға жеттік. Қазір ғой енді қыс болып, кішкене Құдай сақтап отыр, Алла сақтасын. Ертең жазды күні көреміз, Құдай бетін аула қылсын. Ал енді ер азаматтардың киіміне тоқтайтын болсақ, көптеген бауырларымыз бар. Мен Құранмен, Сүннамен жүремін деп қояды. Кесіп айтады. Мен тек қана Құран Сүннамен. Үйтіп кесіп айтуға болмайды. Әрекет қылам десең жөн басқа. Құран Сүннетке мен әрекет қыламын жүруге десең жөн басқа. Бірақ сол Құран Сүннетпен жүремін деп жүріп, бауырларымыз тырыстырып шалбарды киіп алады. Ол Сүннетке қарама қайшы нәрсе да, қарама қайшы. Бірақ өзінің аузынан шыққаны мен Құран Сүннетпен жүремін дейді, субханалла. Киімін қарасаң Құран Сүннетке лайықты емес та ол. Бұты да ашық, басқасы да ашық, мешітке келеді. Әуреттің жабық болуы. Әуреттің, яғни ұятты жерлердің жабық болуына шариғатымыз қатаң қарайды. Әсіресе әйел заты барынша жабық киінген жөн. Аят хадистерде әйел адам көшеге шыққанда көйлегі тобығына дейін, ал қолдары білезігіне дейін жабық болу керектігі айтылады. Әрине, біздің ертеректегі әжелеріміздің өзі мынау сәукелі киім киіп, кимешек киіп, жаңағы әуре жерін жауып, еңкейген уақытында кеуделер көрінбейтін. Ал қазіргі уақытта қарайтын болсақ, қазіргі заманда келіндеріміз немесе апайларымыз, қандастарымыздың өзі де еңкейсе де бір жерлерін көрініп жаман болып жатады. Бұл негізі дұрыс нәрсе емес. Сондықтан да мына қазіргі таңда көп қыздар бала көтере алмайтын себебі осы ашық-шашық жүріп, бір жерлеріне суық тигізіп алғаннан кейін бала көтере алмай қазіргі таңда отау құрғаннан кейін қиналып жататын солар. Әйел кісілердің киіміне қатысты әдептердің тағы бірі шашын жауып тұратын жаулықтың болуы. Халқымызда тұрмыс құрмаған қыздардың өзі басын жауып тұратын сәукеле киген. Оның өзі шариғи заңдылықтарға сай еді. Ал тұрмыс құрғаннан кейін жүздері ғана көрінетін кимешек киетін болған. Малым жанымның садақасы, жаным арымның садақасы деп келген әжелеріміз. Қараңыз, аштық уақытында тәнін көрсек, тәнін сатпақ түгілі тәнін көрсеткен емес, субханалла. Тәнін. Ал қазіргі таңда не болып кеттік, астағфирулла. Енді шындықты айту ол ақиқат, ащы болады. Ақиқат айтылады. Соған кім кінәлі? Соған біз ер азамат өзіміз кінәліміз. Мән бермейміз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам өзінің әйелін, өзінің анасын, өзінің қызын, өзінің әпке, яғни қарындастарын қызғанбаған дайыс деді. Дайыс деген доңызбен тең деді, Алла сақтасын. Біз қызғанымыз керек қыздарымыз. Біз қыздарымызды мән беруіміз керек. Біз еліктемеуіміз керек, біреудің қаңсығына таңсық болмауымыз керек біз. Құдайға мың тәуба шүкір. Қандай киім болса да қазақтың бір жеріне ойын сақ қой. Неге? Себеп сен қазақ деген иіс шығып тұрады сенен. Мұсылмансың, әлхамдулла. Ол мұсылмандыққа қайшылық емес. Әуреттің, яғни ұятты жерлердің жабық болуы ер адамдарға да қатысты.
бұрынғымыздың сіздің ата бабаларыңыз барлығыдан бастарына бір тақия немесе жаңағы бір өзіне бір жарасын үлкен бір бөріктер киіп жүрген қазір қыс мезгіліндегі бұл кисе нұрдың үстіне нұр болады. Әрине, бұл қазіргі таңда бас киім деп қытайский ақ тақияны киіп алады да жүре береді. Оның жанында бір ана өзіміздің бір қазақиға, мұсылмандыққа сәйкес бір ойылы кигізден жазылған немесе бір әдемі қазіргі таңда көп неше түрлі тақиялар әдемі сондай киіп жүрсе нұрдың үстінен нұр болады. Содан кейін мына тақия киіп жүрген адам көшеде кетіп бара жатқан уақытында жаман қылықтардан өз өзін тыя бастайды. Мен мұсылманмын ғой, мен мұсылмандыққа бір жарасымды бір қылық істеп қоямын ба деп өзінен өзі не істейді, ұялып жүреді. Өйткені менің басымда тақиям бар дейді де, мені мысалға тақия киіп жүрген адам басқа бір нәрсе істеп алса, сырт көзге қарағанда бұл дөрекі өрескел нәрсе көрінеді. Сондықтан да бұл тақия киіп жүрген адамның өзі де жаңағыдай көптеген жаманшылықтан тыйылады. Киімге қатысты тыйымдар. Тыйымдардың бірі ешкімде жоқ ерекше киіммен тәкаппарлану. Өйткені менмендіктің қай түрі болмасын, пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын тыйым салған. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның үстінен жақсы іс шығатын болған. Әрдайым өзінің жұма намазға киетін киімі болған. Жұма намазға арнайы киімі болған пайғамбар сөйсім. Қандай мереке қараңыздар. Сондықтан құрметті мұхтарам жамағат, барлық жаңағы үстіңіздегі костюм шалбарды да әдемі-әдемі киімдеріңізді де мешітке киіп келу керек. Киім Аллах тағала жамил, яғни сұлу деді, сұлулар жақсы көреді деді. Киімге қатысты тиімдардың бірі ер кісілердің жібек матадан аулақ болуы. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Мұсылман үмметіне алтын күміс ыдыспен тамақтанудан және ер адамдарды жібек киім киюден тыйды. Ертеректе өздеріңіз білесіз, жаңағыдай атқа мінгенде уақытта да үлкен шапанмен немесе бір тамақша отырған шапанмен аяқтарында үлкен бір мәсі нелер болған. Енді қазіргі таңда үлкен шапан кию қиын болар, бірақ та кәдімгі сүртік деп айтамыз ғой, сәл тізеден төмен немесе сәл тізенің тұсындағыдай көптеген адамдарымыз киіп жүр. Мысалға біздің муфтиіміз дін басы сол кісі тізеден төмен сүртік киіп жүр. Мысалы қарасаңыз өзіне жарасымды, үлкен салбырап та тұрған жоқ, әдемі қиқымды, тамақ ішкен уақытында да отырған уақытында да әпәді. Сол сияқты жүрсе ол нұрдың үстіне нұр болады иншалла. Киімге байланысты дұғалар. Киімді кигенде Алла тағалаға мадақ мақтау айтып оң жағынан бастап, шалбардың да оң балағын бірінші киген жөн. Пайғамбарымыз ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын киім кигенде: мен өзім күш пен қуатқа ие болмасам да, маған бұл киімді кигізген әрі оны маған нәсіп еткен Аллаға мақтау мадақтар болсын деген дұға айтатын еді. Мұсылман бауырларымызға айтатыным, мұсылман мұсылманға айна, мұсылман өзге діндегі адамдарға ол қандай болу керек? Мұсылман өзге діндегі адамдарға ол мұсылман біздің тілмен айтқанда ол өрнек болу керек, өнеге болу керек. Өнеге, мысалға өнеге деп айтып отқан себебім, мешіттен сізді шығып келе жатқанда қандай киімде, керемет киімде үстіңізден жақсы хош иіс шығып тұрғанын көрсе, міне мұсылмандар осындай екен ғой деп қызығады. Қызыға қарау керек бізге, қызыға. Қорыта айтар болсақ, мұсылман адамның киімі жай ғана салғырт қарайтын мәселе емес. Киім қоғамның бір бөлшегі. Сондықтан мына төмендегі жайттарды ескере жүргеніміз жөн. Киім барынша қарапайым болған жөн. Денеге жабысып тұратын киімдерді кию дұрыс емес. Киім мәселесінде ысырапшылыққа жол бермеу керек. Әурет жерлердің жабық болғаны жөн. Әуретті жабу ерге де, әйелге де қатысты. Ер адамға жібектен киім киюге болмайды. Ерекше киіммен өзгелер алдында тәкаппарлану дұрыс емес. Киім кию барысында хадисте көрсетілген дұғалар айтылады.